Өзіміздің Талдыбұлақ ауылымыздан өте жайлы мектеп ашылды. Ауылымызда жайлы мектеп салынғанына өте қуаныштымын. Бұл жақта көптеген заманауи кабинеттер, осындай үлкен спорт зал, футбол алаңы және де баскетбол ойнайтын жерлер бар екен. Барлық жері ұнады, әрбір кабинетінде әдемі суреттер бар, заманауи тақталар бар. Бұл мектеп өте өзі ерекшелі мектеп болды, маған өте қатты ұнады. Осы мектепке оқуға асыға күттік, осы мектеп салынғанын асыға күттік. Мен мектеп құрылысын өзім көрдім. Мен мынау мектепке жақын тұрамын. Мынау мектепте мен барлық оқушыларды жақсы оқуға болатынын сенемін. Заманауи мектеп болғандықтан мына жақта жаман оқыған деген болмайды. Өйткені сен өзіңді бір жаңа әлемге кіргендей боласың.